Süt tartқышын көріп жылап алдым. Шөп жабысып чөмені үйіп күніменен, көше кезіп қызық қудым түніменен, таңға келіп ұйықтап кеткен кезімде оянушем сүт тартқыштың үніменен. Ойнағанда қанатындай боп есеміз, сүтке толы тұрушы еді кесеміз. Bir қалыпты ыңылдатып сүт тартқыш, бір қалыпты тартушы еді шешеміз. Қуат өлген 12-ден бір кетпей, керегеде сағат тұр ғой сырт етпей, сиыр сауып оны өріске айдап сап, келгенінше жатушы қойдырып етпей, қайран шешем еркелеттің тимадың, Маубасұлдың ұйқысында қимадың, бұзау тарту оңай емес, сонда да ақыр бізді оятуға қимадың. Таң атқанда есіне өшек пәк қылық, үйдің ішін жібердік қой шашып бәрін лақтырып. Шешем байқұс отырады сүт тартып, оң қолмен оң иығын талдырып. Қайран сол күндер ай далалық, біз есейіп болдық міне қалалық. Шешемде жоқ, сиырда жоқ сауатын, күн кешеміз тар бөлмеге қамалып. Бүгін ермек өткенді ойлап жатып ап, әйелдер жүр базар жаққа қатынап, шайымызға сүт қатамыз, құнарсыз, дәмсіз, нәрсіз кілегейді сатып ап. Мысық сынды ұйықтап жаттық бұрылдап, телефондар оятады ау чырылдап, онан көрі оятса ғой сүт тартқыш, баяу ғана тұрушы еді ау ырылдап. Онан көрі оятса ғой сүт тартқыш, баяу ғана тұрушы еді ау ырылдап. Оқыған Берікбол Тұрысбекұлы.